көктем келсе, көңілді түсіретін апаттың айтып келмейтіні анық. Демек, сақтықты сын сағатында емес, тың уақытында қылу керек екенін Қызылағаш бастап Көкпекті қостап көрсетті. Қазір қос елді мекеннің тұрпаты өзгерген, тұрмысы түзелген. Өткен күннен өнеге айтып, мына ескерткіш тұр ауылда. 2010 жылы Қызылағаш трагедиясынан кейін сол Қызылағаш су қоймасы мемлекет меншігіне қайтарылды. Бүгінгі күнде ол Қазводқоз мемлекеттік кәсіпорнының балансында тұр. Барлық табиғи апаттардың ішіндегі аса қауіптісі ол су. Тапшылығы да, тасуы да топалаң. Ал Қазақстан тілсіз жаудың туындау жөнінен ТМД елдерінің арасында алғашқы қатарда. Биыл қауіп қайдан? Су тасқыны аса қауіпті болайын деп тұр. Қолдан жасалған апаттар. Көбірек суды жиып алып, жазыменен су сатсам деген амалменен барлығынша толтыруға әрекет қылады олар. Қайталануы ықтимал тасқындар. Ең үлкен қауіп Шардара су қоймасында. Төтенше жағдайға төтеп бере аламыз ба? Көктем келгелі су ресурстары комитетінде күнде жиын. Тілсіз жау қай тұстан топалаң салады, қайтсек төтеп береміз деген сынды сауалдарға жауап ізделінет мұнда. Ақпан айының ішінде басталады ең қауіпті деп мынау біздің Арал Сырдария бассейні кеші, өйткені оңтүстік жақтан басталады. Енді қазіргі таңда Арал Сырдария бассейні инспекциясы бойынша онда су тасқын қауіпті жоқ. Орталық Қазақстан бойынша, солтүстік Қазақстан бойынша осы наурыз айының 25-нен апрельдің 20-25 аралығында біз жалпы қар еруі и көп судың өтетіндігіне дайындалып жатырмыз. Оған тиісті қаржылар бөлінген. Әр орган өздеріне тиесілі міндетті атқаруға кіріскен. 24 сағаттық тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылған. Мынау орталық Қазақстан, солтүстік, шығыс және батыс Қазақстан да орналасқан су қоймаларының тасқыны кезіндегі барлық жағдайлар жасалынған. Мынау недегі техникалар менен жанар жағармай, азық түлік және дәрі дәрмектермен түгел қамтамасыз етілген. Біз су тасқыны болуы ықтимал аймақтардағы жағдаймен таныстық. Әуелі Қарағандыдан бастасақ. Облыс аумағында елді мекендер мен инфрақұрылым үшін тікелей қауіп төндіретін 49 гидротехникалық құрылыстар бар. Оларды нығайту жұмыстары жүргізіліп отырып жатыр. Алайда бұл Бұқар жырау, Нұра, Абай ауданы және Қаражал қаласында үшін су тасқыны аса қауіпті болайын деп тұр. Апатты жағдайдағы бөгеттерден бөлек қардың күрт еруі бірнеше елді мекендерге мүліктік зиян келтіруі ықтимал деген болжам бар. Сондықтан қауіпті деген аймақтарда су тасқынынан қорғау штабтары құрылған. Тасқынға тосқын қою мүмкін болмаған жағдайда тұрғындарды эвакуациялау шарасы көзделіп отыр. Прокуратураның бұл бағыттағы басты мақсаты мемлекеттік органдарының өздеріне жүктелген төтенше жағдайлардың орын алу қауіптерін мүмкіндіктерін азайтуға, материалдық залал келтірмеуіне, әсіресе адамдар шығындарына болмауына бағытталған міндеттерін орындауларына қадағалау жүргізу. Мына белуардан су, үйде бүкіл дүние, бүкіл диван, кілем дегеніміз қалай жүзіп жүр. Өткен аптадан бері Жаңарқа мен Қарқарал аудандарына қарасты бірнеше елді мекенде су алып жатыр. Қазір ол жердегі тұрғындар түгелдей басқа аймаққа көшірілген. Қазір біз Есік көлінде тұрмыз. Есік көлінде 1963 жылы апаттық сел болған.
сел болған жағдайда су 5 метр, 5-7 метр биіктікке келген. Сол жерде толқын пайда болып, мынау жерде неке су жығып төмен қарай Есік қаласына қарай түскен. Апаттық селдерден, су тасқындарынан қорғау мақсатында бөгеттер салынған. Қазіргі Есік көлінің жобалық сыйымдылығы 12,3 миллион текше метр. Бұл бөгеттер Есік қаласын, сонан соң егіндік шаруашылық жерлерді осындай су тасқындарынан қорғау үшін жасалған. Есік көлі Алматының шығыс беткейіне таман 70 шақырым жерде, теңіз деңгейінен 1756 метр биіктікте орналасқан. Егер тау мұздақтары еріп, немесе жер сілкінісі салдарынан сел жүрсе, Есіктен келер қауіп қатерлі. Дегенмен мұнда қауіпсіздік шаралары мықтап қолға алынған. Есік аймақтық пайдалану басқармасы қасиетті қорғау мекемесінің филиалы Еңбекші Қазақ ауданындағы Түрген, Есік өзендерінің су деңгейлерін күнделікті бақылауға алып, қардың қалыңдығын, ауаның температурасын, тағы басқа метеорологиялық данныйларды береді. Басқармада 30 адам еңбек етеді. Олар қадағалайтын барлық су қоймалары мен бөгеттер мемлекет меншігінде. Таулы беткейлерде қар қалың түсті. Сол себепті күн жылыған кезде қар көшкіндері болуы мүмкін. Өзендерде мұз кептелістері болады Түрген, Есік өзендерінде. Сонымен қатар осы төтенше жағдайлардың алдын алу үшін мекеме басқарма тәулік бойы бақылау жұмыстарын жүргізіп, аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің мамандарымен бірге тексеру жұмыстарын жүргізіп тұрады. Сонымен қатар шұғыл әрекет ететін топ жасақталып, тілсіз жауға төтеп беруге олар да әзір отыр. Еңбекші Қазақ ауданы өзінің таудың етегінде орналасқандықтан қазір мұздың еруіне байланысты қазір аудан прокуратурасымен мобильдік топ құрып, қазір мына төтенше жағдайдың алдын алу бойынша қазіргі уақытта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мынау қазселден қорғау мемлекеттік мекемесімен күнделікті уақытта мына судың деңгейі, қардың қанша түсуі бойынша қазіргі күнделікті күнде ақпараттар алынып, мобильдік топпен жұмыстар жүргізілуде. Че, как на золото ночь пошла? Нормально ночь прошла. Лед не тащила? Нет, ничего не тащила. Немного лед тащила, предлагаю. Ну, нормально. Алатау баурайында күн күрт ысса, тау мұз еріп, талғар тасиды. Дәл осындай оқиға өткен жылы болған еді. Тот день наблюдатели гидропоста в Альплагере, это средний Талгар, без 15-12, по-моему, они передали, что произошел сход озера. Это где-то порядка 15 километров отсюда. Где-то минут 15 у нас ушло на уточнение ситуации. Около 12 часов мы провели оповещение по службам района. Сообщили в Акимат, службы ЧС. Проехали по щели, предупредили вот лагерь «Спутник», потому что там находилось 400 детей. Талғар қаласының ортасынан ағып өтетін Талғардың бұлай тасуы 1993 жылы орын алған. Ол селде тап Маралсай шатқалынан басталған еді. Бұл жолы абырой болғанда адам шығыны жоқ. Өйткені жаңадан салынған бөгет суды бөгеп қалды. Где-то часа через полтора вот эта волна пришла сюда. Плотина задержала основную массу селевую. Где-то вот на носы порядок от 7 до 3 метров высотой. В черту города Талгара прошла только вода. Бөгеттің бір мезетте 8 миллион текше метр суды ұстап қалу күші бар. Талғар өзенінің 3 сайынан су келеді Талғар қаласына. Соның ортасынан үлкен сел жүріп, таудан мұздақтар еріп, сел жүрген болатын. Соның салдарынан Талғар қаласында
үлкен деп айта алмаймын енді. Ең көп келген зақым жаңа су құбырларына келді. Себебі біз Талғар қаласының сол жақ жағалауынан Талғар қаласына су алып отыратынбыз. Біздің су құбырымыздың ұзындығы шамамен 9 километрден астам болатын. Тасқыннан келген шығынның орнын қалпына келтіріп, қауіпсіздік шараларын ұйымдастыру қолға алынған. Бүгінгі таңда 1 шақырым 200 метр су құбыры жөндеуден өтті. Биылғы көктемге дейін осындағы 9 километр су құбырымыздың қазір жобалық сметалық құжаттамасы бітсе, биыл оны өзіміз осы міне қазір облыстық бюджеттен қаражат осы көктемде бөлінеді. Соны біз ойлап отырып, майға дейін бітірсек, Талғар қаласы мен жаңағы аңғыма, жер асты аңғымасымен қосып, Талғар қаласы толықтай таза сумен қамтамасыз етіліп тұратын болады. Ана су жүйелерінің құрылыс ережелеріне сәйкес әр жаңағы үлкен қалалар екі источник дейді ғой, екі жерден қамтамасыз етілу керек. Алматыдан 26 өзен ағып өтеді. Оған тау мұздақтарын қосыңыз. Тоғетері сақтықты сақадай сай етуі тиіс өңірлердің бірі осы Алматы облысы. Облыс аумағында бақылауды қажет ететін 170 жасанды су объектісі бар. Оның ішінде 143 су қоймасы болса, 27-сі гидроторап. Сол 143 су қоймасының 67-сі мемлекет меншігінде, жеке меншікте 76. Бүгінгі күнге осы 170 су объектісінің ішінен орналасқан жеріне салынған уақытына және техникалық жағдайына байланысты келген ерекше назар аудару талап ететін 107 гидротехникалық құрылыс бар. Осы 107 объект қосымша жөндеуді қажет етеді. 107 объектінің ішіндегі 68-і мемлекет меншігінде, ал қалған 45-і жеке қолда, яғни қараусыз қалған жоқ. Қызылағаш трагедиясынан кейін сол Қызылағаш су қоймасы мемлекет меншігіне қайтарылды. Бүгінгі күнде ол Қазбатқоз мемлекеттік кәсіпорнының балансында тұр. Одан кейін қайтарылған су қоймалары жоқ, өйткені оларды қайтаруға заңды негіз болған жоқ. Жергілікті прокуратура атқарушы органдардың жұмыстарына талдау жасап, төтенше жағдайға төтеп беру қабілеттілігін қарап отыр. Осы уақытқа дейін 2 мәрте талдау жүргізілген. Талдау қорытындысына келетін болсақ, облыс аумағында төтенше жағдай туындаған жағдайда жұмысқа тартылатын 783 тонна техника дайындалған, 106 тонна жанар жағармай қоры құрылған, 56 мың дана құм салатын қап дайындалып, 6256 тонна құм және қиыршықтас жиналған. Ұзындығы 2 мың километрге жақын арық пенен канал тазартылып, 430 мың куб текше метр қар шығарылды. Суармалы жерлердің бәрі осы бадам каналы арқылы су ішеді. Қазіргі кезде бұл аймақтың бәрі қаланың меншігіне өткен. Сол 6.5 гектар жері суарылады. Оңтүстік Қазақстан облысы суды көп қажет ететін аймақ. Мұнда 41 су қоймасы мен 16 бөгет бар. Су қоймаларының 7-і жеке меншікте, ал 34-і мемлекет қарауында. Соның бірі мына Бадан су қоймасы. Бадан су қоймасы 1974 жылы пайдалануға берілген. Бұл негізінен бұрынғы бөген Сайрам аудандарының суармалы жерлерін ағын сумен қамтамасыз етуге салынған. Бұл Бадам өзеніне келетін бұл құйылмалы су қойма. Бадам су қоймасының көлемі 49-50 миллиондай. Су қойма болғаннан кейін тасқын яғни бізде онша қорқынышты жағдай жоқ. Себебі біз жаңа айтып өттім, мына каналды бөгетті бөгейміз, одан кейін бұяққа су келмейді. Құзыретті органдар барлық су қоймаларының техникалық ахуалын бақылап, мынадай қорытынды жасады. 2011 жылдан бастап қыруар қаржы жұмсалғанда анықталды. Техникалық жағдайын жақсартуға уәкілетті мемлекеттік органдардың мәліметіне сәйкес тексерілген су объектілерінің техникалық жағдайы, суға қарсы, су тасқынына қарсы жағдайы қалыпты, қанағаттандырарлық жағдайда екендігі анықталды. Ал жеке меншіктегі су нысандарына келетін болсақ, бұл нысандарға қазіргі таңда облыс әкімдігінің жанында және төтенше жағдайлар департаментінің мәліметіне сай жұмысшы тобы құрылып,
сол жұмыс тобы құрылып, тобымен қазір тұрды сол жекеменшіктегі су құрылысы нысандарына тексеру жұмыстары жүргізілуде. Оңтүстік аймақта күн күрт жылынады. Қардың лезде еруінен кей елді мекендер су астында қалуы ықтимал. Облыстың бұл тұрғыдағы әзірлігі әлді. 119 мердігер компаниялармен келісім шартқа отырылған 120 мыңдай тонна жанар жағармай дайындалған. Сондай көлемде құм бөгеттерді көтеру, бөгет жасау жұмыстарына құм қаптар 110 мың данасында дайындалған. Сөзге сенсек, барлық органдар төтенше жағдайға төтеп беруге дайын. Дегенмен су ресурстары комитетінің төрағасы бір істің төркінін ашты. Көксарай су контрегуляторы. Бұл төтенше жағдайлар комитетінде олансында. Оларға бірақ мақсат бар. Аварийный жағдай, апатты жағдай болмау керек. Бітті. А бізде екінші мәселе бар. Ертең шілдеде Қызылорда облысының диқандарына су жеткізіп беруіміз керек. А олар үшін не істейді? Қазір су жібере беру болмаз, жібере беріп не құрлым ана жерде Шардарада, Көксарайда су не құрлым аз болса, апатты жағдай болмайды. Олардың көзқарасында су апатты жағдай болмады ма? Төтенше жағдайлар жөніндегі комитеттің жұмысы дұрыс. Ертең жазда оқты жауап бермейді судың жетпегенін. Иә, 40 күн шілдеде егінге су таба алмай қырылып жатады. Әсіресе оңтүстік аймақта. Мұндайда суды артығымен жинайтын жекеменшік су қоймаларының қожайындары қаржына қоныштан толтырады. Алайда көктемгі апаттың көбі осы жекеменшіктерде орын алатын көрінеді. Иесіз жатқан жекеменшіктегі жатқан су қоймаларының өзін есептегенде, басқа нысандарды есептемегенде 452 су қоймасы бар. Мынау су тасқыны кезінде көбірек суды жиып алып, жазыменен су сатсам деген амалменен барлығынша толтыруға әрекет қылады олар. Содан кейін көкпөктемен қызылашылары осы мәселе бойынша алдын ала есепті алмастан су толтырып, ақырында су көп келіп қалған жағдай. Соның салдарынан осындай жағдай орын алып отыр. Сондықтан мамандар барлық су қоймаларын бір жүйеге бағындыру керек деп отыр. Олай қылмай оңбайды дейді бұл істің басы. Дәл осы уақытқа дейін бірде бір жекеменшік су қоймаларында жекеменшік адам оған бір ақша салып, оны жөндеген әлі естіген жоқпыз. Не жөндемейді деп оны. Соның салдарынан болған шығынды қаншама қиыншылықтардың барлығы мемлекеттің мойнында болды. Ол жекеменшік оны істесін істеген жоқ, істей алмайды деп оны. Сондықтан осында стратегиялық маңызы бар, халыққа қауіп қатер төндіретін объектіні, ертең оның бір последствиесі әртүрлі жағдай болатын болса, оны бәрібір мемлекет мойнына көтеретін болса, қандай мағына бар? Оны жекеменшікке тарқатып бергеннен ешқандай мағына жоқ. Апат айтып келмейді, бірақ су ресурстары комитетінің төрағасы бір апаттың боларын айтып берді. Ең үлкен қауіп Шардара су қоймасында. Себебі бүгінгі таңда оның сол 100 жылда бір қайталануы мүмкін жағдайға тастайтын мынаяқта арнасай су сондай аварийный, авариялық жағдайда су тастайтын шлюздерін өзбек ағайындарымыз жауып тастаған. Бүгін 2300 куб су ағу өту керек, қазір 600 куб су өту. Мынаяқта Шардараның бері қарай Сырдарияға қарап жіберетініміз барлығы 1800 болса, мынаяқта 600, 2400. Ал егер сол 1969 жылғы 4000 куб су келетін болса, секундына вообще 1500 куб су артығымен келіп тұрады, жіберетін жеріміз болады. Сырдария өзенінің ортағысында орналасқан Шардара су электр станциясы 1966 жылы пайдалануға берілген. Аудандық мұражайдағы мына суреттер мен құжаттарға сүйеніп, тоғанның тарихын тарқатсақ, Кеңес одағы тұсында Қазақстан мен Ресейдің арасын жалғаған жалғыз теміржол торабы Сырдария бойынан өтетін. Ал көктемгі мезгілде Сырдың суы сирақтан асып, бойы жүрмей байланыс үзіліпті. Мәселені мәнді шешу үшін осы Шардара су қоймасы құрылған. Қазір ол 4 мақсатта қызмет етіп тұр. Алдымен оңтүстік Қазақстан мен Қызылорда облыстарын су тасқыннан қорғаса, жазда егін алқабын суаруға қолданылады. Үшіншіден мұнда балық шаруашылығы дамытылып, төртіншіден шағын болса да энергия көзі өндіріледі.
Осы судың бәрін арнасайға тастап отыратынбыз. Ол арнасай, оның ешқандай пайдасы жоқ. Ал енді қазір біз сол артық суды өзімізге пайдалануға жатырмыз. Жазда егістікке пайдаланады. Содан кейін мынау Қырғызстан мемлекеті қысты күндері энергетический режим дейміз. Энергетический режимде жұмыс істейді, артық суды тастай бастайды. Жазда ол жоқтан артық су келмейді. Қысты күні осындай жағдайлар болдырмас үшін міне Көксарайдың рөлі, маңызы сол болып табылады. Артық суды пайдаланып тасқын болдырмау. Сырдария өзенінің арнасын реттеу және солтүстік Арал теңізін қалпына келтіру жобасы аясында атқарылған жұмыстар нәтижесінде кіші аралдың суы балтық жүйесі бойынша 50 метрлік деңгейге көтерілген. Сондай-ақ бұрын жоғалып кеткен балықтың 13 түрі қайта пайда болған. Демек Көксарай су тоспасы ел экономикасын дамытуға, экологиясын жақсартуға өз үлесін қосатын ірі тарихи құрылыс екенін айғақтады. Суды тиімсіз пайдалану стратегиялық тұрғыдан алғанда мемлекет болашағына үлкен қиыншылықтар әкелуі ықтимал. Сондықтан сақтанған жөн. Судың да сұрауы бар.